Сәлем, сіздермен бүгін мен, Нубик Сникби, және көріп тұрғаныңыздай, біз тупой шайдермен ойнайтын боламыз. Менің басым уже айналып кетті осы бастағаннан. Айншы, достар, бастайық. Бірінші стартовый сундугімізді алып алайық. Так, оп, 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 оп. Уф, достар, бәрін алып алдық. Тоқтаңыздар, достар. Так, бірінші, достар, осы Майнкрафтта выживать. Ох, ничего себе, топорымыз тупой болып кетті. Мәссаған, достар, точно осында выживать еткен. Мәссаған, сундук нормальный екен, достар. Бірақ та бұны факелдеріміз бір нәрсе болып қойды. Ал енді, уф, достар. Уф, точно бастарыңыз айналатын болады. Қарасаңыздар, не деген әдемі дала. Так, кажется, пустыняға бармай ақ қояйық, мынандай жерге барғанымыз дұрыс болады. Уф, достар, о, сиыр, так. Сиырларымыз не то что странный болып кетті, достар. Так, аттан түк түспейді. Қалайсың, тауық? Опа, тауықтан бір нәрсе түсті, достар. Ал енді кеттік. Вау, ничего себе, достар. Конкретно бастарымыз айналатын болады осы мирда. Сол себептен мында выживать еткен өте қиын болады. О, біздің ағашымыз көрініп тұр. Ой, бір мультиктағыдай болды. Very good, very good. Оф, топор, достар, топорға өкініп тұрмын. Қарасы, так, так, топор қайтып көрінетін болады? Походу, нормально көрінеді топор. Ха-ха. Нормально, ха. Ну, вообще күрек қой, достар. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха, күрек, ха-ха. Фу, кирка, не атсың ғой? Ой, кирка деймін ғой. Жарайды. Походу, қазір 1-2 минуттан кейін боламын. Все, достар, болды. Так, камней бір түрлі кетті. Так, достар, біздің жақсы көретініміз верстагіміз жасаймыз, верстак жасадық. Және ал енді кеткен шахта алсақ болды, достар. Және біздің Майнкрафт. Так, бізге, әрине, тауық керек болады. Ой, еще тағы бір тауық. Обстановка пока Неден жолым болып бара жатыр, достар. Және осы Майнкрафтта өте біртүрлі болады выживать еткен. Қарасаңыздар, маған сенбейтін шығарсыздар, бірақ та мен шахта таптым. Пустин, так, мясо деп істеу керек, достар. Так, опа, походу, все болды. Опа. Бірақ, достар, осы мұндағы жем минустары, мұнда өте қиын выживать еткен. Сол себептен, достар, мен осында тырысамын, осында выживать ету үшін. Бірінші өзіміздің тасымызды добывать етіп аламыз, достар, және одан кейін ары қарай кететін боламыз. Ничего себе, достар. Ал кирка қалай көрінеді екен? Нормально. Кирканы да айтады екен, иә. Және скин, және так. Так, кеттік, алайыншы, добывать етейік. Енді кирка да бір тұр. Так, Майнкрафттың бірінші не копай, астында ешқашан қазба деген правила бар. Сол правиланы так. Так, угу. Не так опасно болмасын, достар. Және киркамыз да өте біртүрлі. Так, тасымыз жинадық. Қастаяқтарымыздан. И мотыгамызды жасаймыз, я, достар. Мотыга не дегенмен ақылды. Хи-хи-хи. Сөйтіп, достар, қалжыңсыз, мынау бізге керек болады. Так, беспредельный сейчас не. Ух ты, достар. Так, таямыз жасаймыз, бүйтеміз. И және киркамыз дай. Так. Так, вот так, все, дайын киркамыз. Ал енді, так. Ёптик, так. Достар, не деген қиын Майнкрафтта, особенно осындай. О, желез көрдім. Так, походу, оның бар үшін біз мына сынып топормен алеміз, достар. Иә, біз, иә, мына топор және, достар. Бұл өте. Достар, паркур. Опа. Нубик паркур қой таза, достар, иә. Так, достар. А, ой, не дейін, тупой, мен киркамен қазу керек екенмін ғой. Ох, пипец, ничего себе, железо осы жерде көп. Бірақ та осының плюстары бар, мен бәрін дұрыстап көретін боламын. Так, және құлап түспеуге тырысу керек. Ох, достар, басым айналып кетті мынандай данждан кейін, өйткені қарасаңыздаршы, не деген бас ауырады. Так, жарайды, достар. Анша, так, біз неме қолдана алсақ болады? 15 желе. Так, походу, бүйтіп. Ну, походу, каньон. Так, угу. Ой, достар, тағы. Достар, бізде уже төрт железо, это уже рекорд нубқа. Так, достар, анша выживаниемізді жалғастыра берейік. Осындай біртүрлі шейдермен және киркамыз да біртүрлі болады. Ал ендеше, достар, вау, бізде уже қанша? Угу, 9. Достар, ең бастысы, мында өліп қалмаса болды. Себебі менде сахарный инвентарь жоқ. Так, угу. Ну-ка, рудамыз қалай болып көрінеді екен? Так, жерге тастап қойсақ. Ну, вроде түк те өзгермейді, иә, достар. Ал кирканы жерге тастаса? Иә, өзгереді екен, достар. Қай майысқан кирка сияқты екен. Ана жарты өзіміздің уголімізді добывать ете берейік. Так, вау, достар. Так, бірақ та мен ана жерден желез көрдім, бірақ та бізге түсіну онша қиын болды. Сол себептен, достар, ей, көпке қинамас үшін. Так, достар, маған жетіп келеді уже қанша? Төрт уголь мен жетіп келеді, точно. Так, енді почти. Так, осы жердің колечко өте ыңғайсыз бүйтіп жүрген. Және более, достар, енді бүйтеміз. Так, онша қарным ашпапты, достар. Так, мен көруім бойынша, ана жерде су бар. Сол себептен, достар, суды алу үшін біз неше түрлі нәрсе істеуге тура келеді. Так, вот так, достар, болды. Так, енді шығамыз сыртқа. Так, және утопленник. Және бұның арқасында біз заттарымызды жақсы көретін боламыз. Және, достар, мен судың қасында келдім және бұл өте қиын болды. Так, достар, мен верстагымды ұмытып кеттім. Жарайды, кетпейді, тағы бір верстак жасай саламыз. Біз, ну, бізге плевать, ресурсымыз қанша кетеді. Так, о, екі, мен алыппын ғой. Жарайды, достар, қоямыз, печкамызды жасаймыз. Опа ғой, достар, печкамызды жасаймыз. Так, заттарымызды күйдіріп қоямыз, достар. Енді бір не, бір екі уақыт төсеміз. Ау, кеш батып кетті. Так, мен қойды өлтірдім. Так, достар, так, енді заттарымды жоғалтып алмас үшін мен где-то, так, заттарымды жоғалтып алмаймын. Жарайды, достар, заттарым қасында тұрғаным артық болады. Және, достар, мен өзіме броня жасап алуға тырысып. Осы прутик, сен бізге. Так, так, ой, фу, достар, түсіп қойды ғой. Так, достар, ау, достар, уже екеуі бізде плавить етіп қойыпты. Жарайды, енді төсек. О, үшеу уже, төртеу уже, достар, бесеу. Так, тыңдар, достар, мынаны алып алуға тура келеді. Так, оған не, біз неме істейміз? Өзіміздің киркамызды, достар, кирка және клеш. Я клеш, так, клеш, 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 кирка, клеш. Так, а мыналар, так, вроде мынау керек жоқсың сен уже. Так, сен тек қана бір нәрсеге ғана жарайтын сияқтысың. Если что, уголь бітіп қалса, оны бүйтіп қоя саламыз. Вау, уже екеу дайын. Так, қандай след жасай алсақ болатын болады? Әзірше керек болатын сияқты бізге жилеттеріміз. Так, достар, біздің барлық желеміз крафт етіп болды. Енді мынаны сындырамыз, өзімізге алып аламыз. Вау, достар, уже кеш батып қойыпты ғой. Демек, уже зомби апокалипсис басталады. Так, біз неме істесек болады? Ойбой, достар, нагрудникке жетпейді. Топор, топор, топор. Так, достар, біз еще шахтада жүре тұру керек еді. Жарайды, болады деп есептеймін. Так, ал енді бастысы, так, мобтармен төбелесіп, енді бір, ха, клеш. Так, так, клеш, ёп, тік, достар, клешке қарасаңыздаршы, бір как будто бір мастер дұрыс кеспеген. Так, ал енді мобтарымызды іздейік, достар. Айбай, достар, қасымда крипер болыпты, сол криперді көре алмадым және резко өліп қалдым. Ну, жарайды, достар, сіздермен болған мен, Стинг. Лайк, осы выживание ұнаса, лайктарыңызды басып, каналға тіркел. А, кетіп бар, кетіп бар. Ай, еще тастағы зомби, достар, бұл өте қиын. Және сіздермен болған мен, Стинг, және каналыма тіркеліп, лайктарыңызды басқаныңыз және барлықтарыңызға сау болыңыздар, достар.